Анашым, сәлеметсізбе? Сәлем, қызым. Қалыңыз қалай? Әкетайым қалай? Қызым, сәлем. Оқуым қалай? Мен туыстардың бәріне айттым. Менің қызым ақылды. Әлі көресіңдер, үздікпен бітіреді деп. Көрімдіктеріңді дайындай беріңдер дедім. Әке, менің сізге айтқым келеді. Уақыт болды. Жұмысқа барам керек. Қызым, мен саған сенем. Сен әкеңді ешқашан жерге қаратпайсың. Жақсы, жұмысқа кеттім. Айтпақшы, қызым, тыңдап тұрсың ба мені? Анау сенің дос құрбың бар ғой. Кімет аты? Мақпал. Сол тұрмысқа шыққалы жатыр. Екінші курста оқиды, жап-жас болып ап. Анашым, білесіз бе? А, қызым, сосын келген соң ана әжемізге барайық. Ауырып қалды, соған кішкене көмектесіп дегенде мен жалғыз өзім үлгермеймін. Анашым, мен сізге айтқым келгені, мен келе алмаймын. Мен университетте тәжірибеде қалам. Сен өнімі өзіңді ғана ойлайсың. Сенен ешқандай да көмек жоқ. Жарайды, сосын сөйлесеміз. Ресми мәліметтерге сәйкес, жыл сайын 3000-нан астам жасөспірімдік жүктіліктер келеді. Соның ішінде кәмелетке толмағандар арасында мыңдаған жасанды түсік түсірген. Бір ауыз сөз көптеген салдарды ескертудің амалы.